Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің лекциямыз тарихи әлеуметтану, оның пәні және зерттеу әдістері. Жалпы сіздер мына әлеуметтану жөнінде айтқан кезде социология. Ең бірінші біздерге есімізге түсетін ол сан, цифры, статистика. Ал енді ғылыми тұрғыдан қарайтын болсақ, мынау ғылым тарихының саралауда, интеграцияда онда ғылыми білімдердің ерекше салаларын тудыратын белгілі екенін оны сіздер білесіздер. Осы қарама-қарсы процестер нәтижесінде мынау сала бойынша мысалы математика, астрономия, физика, химия, биология, әлеуметтану, биофизика, биохимия, әлеуметтік психология дамыған оны бәріміз білеміз. Қазіргі уақытта міне осы жаңа пәндермен қатар ең дамып келатқан сұранысқа жоғары дамудағы пәндердің бірі ол әлеуметтану. Осыған дейін мысалы біздер Қазақстанның жалпы соғыстан кейін дейміз ба, мынау 60-шы жылдар ғана тек әлеуметтануды бұл ғылыми сала есебінде пәнді бекіте бастады. Қарапайым мынау диссертациялық қорғаудың өзінде әлеуметтану пәнінен саясаттану ол соңғы шыққан кенже пәндердің бірі. Сол жөнде мысалы мына белгілі орыс тарихшысы Ключевский атақты. Тарихи әлеуметтану әртүрлі елдер мен қоғамдардағы дамудың сыртқы және ішкі жағдайларын өзгермелі үйлесімдерін зерттеумен айналысады деп есептейді. Шынымен де бұл тарихи тұлға есебінде қарастыратын болса, ол жерде социология пәнінің қажеті жоқ шығар. Бірақ дегенмен мына қоғам адамның жалпы саны көбейген сайын ол сан өзінің әсерін тигізеді. Мына соғыс жөнінде де айтып жатады. Бір адам өлсе ол трагедия, ал миллиондаған адамдар өліп жатса соғыста көрсетілген ол статистика. Әлеуметтану пәнінің зерттеу. Неліктен соншама адам қайтыс болды? Оның ар жағында мысалы фамилиясы тұрған бір батыр, я қарапайым адам сол рахым болсын, бауыржан болсын деген сияқты, дәурен болсын деген сияқты олай адамның саны, адамның санына байланысты кетеді де, жалпы жеке адамның тұлғаның басына тұрған не ол есептелмей кетеді. Шынымен де осы жерде енді бір қарама-қайшылықтар бар. Атақты социолог, философ дейміз, мына Лашок дейтін зерттеушілер бар, сонда бүйтіп жазады. Тарихи әлеуметтану технология әдісімен және әлеуметтік белсенді құрылымдармен, қоғамдық ұйыммен этникалық қауымдастық жүйелерін жұмыс істеу тетіктерін әртүрлі әлеуметтік тарихи ортадағы адамдардың әлеуметтік мәдени ерекшеліктері мен әлеуметтік топтың мінез құлқын зерттейді дейді. Былай қарап отырсаңыз мінез құлқын қандай қажеттілігі бар деп. Дегенмен ол солай. Мысалы әр топтың ішінде өзінің ерекшеліктері бар ғой. Жас буын дейміз, кәрі буын дейміз, болмаса жаңа біз айтып отырмыз байлар, кедейлер деген сияқты. Мысалы әскерге шақырылатын топ, жас өспірім тағы басқа деген сияқты сондай. Амал жоқ, сіз топ адам, бір екі адам жиналғаннан кейін міндетті түрде оның әлеуметтік саяси дейміз, әлеуметтік топтық тарихи қарастыруға тура келеді. Біздің ойымызша осы жалпы тарихи социология дейміз, тарихи әлеуметтану талқылау кезінде кез келген ғылыми мен пән белгілі бір пәндік саланың заңдылықтарын зерттеу міндеттерін қоятын және синтетикалық ғылым, мысалы биофизика немесе биохимия. Биофизиканы алатын болсақ екі пәннен тұрды, ол физика және биология. Бұған дейін мысалы бұл пәндер берілікті шыққан пәндер, сол жаңа біз айтып отқан биохимия, биология және химия. Биология пән біз заңдылықтарын бөлек зерттеп шықтық, келдік бұған дейін химия заңын ерекше бөлек зерттеп келдік. А қазіргі таңда соның бір шекаралас аралас пән дейміз, на стыке наук. Бір пәннің бір-біріне кіретін шекарасын бұзып кіретін заңдылықтарын соны зерттеуге тура келеді. Мұндай заңдарды мысалы биофизикада физика белгілі бір физикалық, ал биологияда тиісінше биологиялық заңдар белгілі болған жағдайда табуға болады. Міне осы шекаралас пәндердің соңғы шығып отқандарын келетін болсақ, жаңа біз айтып отқан биофизикамен қатар биохимия, мысалы тарихи геология деген пән шығып жатыр. Геология қайда?
тарих қайда. Не мысалы сондай пәндер қазіргі таңда мысалы біз айтып отырмыз, археология мен этнографияны бөлек зерттеп қарастырамыз. Ал соңғы кезде этноархеология деген пән шықты. Этноархитектура деген пән шықты. Қарапайым мысалы сол бағыттың өзін дамытып отқан мен өзімін, мен қарапайым сол қазақтың молаларын архитектуралық стилін зерттеп отырып, құрылыс есебінде соны мына біздің қазақтың этнографиясына қарай сәйкестендіріп соны келтіру. Бұл пәнді кезінде сол алғашқы зерттегендердің бірі Әлке Хиқанович Марғұлан. Бұл пәнді кезінде зерттеген Малбағар Мендикулов, Тіреу Басенов. Не соңғы зерттеп жүргендердің бірі жаңа мен ғылым жетекшім сіздерге оқу айтып жүрмін, ол Ажығали Сергей Ескендірұлы. Соңғылар зерттеп жүрген біздер мысалы. Жаңа мен айтып отырмын, этноархитектура или этноархеология. Адам, оның ішінде жаңа біз айтып отқан топ болып қоғамға біріккеннен кейін тайпа дейміз ба, мемлекет дейміз ба? Адамзат өз өмірлерін өздері жасайды деген ұғым екібастан бірақ. Бірақ олар оны еріксіз және маңызды және құрылымдық функционал заңдарға сәйкес жасайтын белгілі. Біз ойлаймыз, мен өз деңгейімде оны жасап атырмын ғой деп. Жоқ. Ол ішкі құбылыстарға әсер етуі мүмкін сіздің дамуыңызға, адамның, қоғамының, мемлекеттің та. Керісінше сырттан ол әсер етуі мүмкін. Мысалы, сізді жаулап кірді мемлекетіңізге. Сіз өзгеруге тура келеді, бейімделесіз соған, қарсы тұрасыз, неғұрлым болмаса сіз оған бейімделесіз деген сияқты. Сонымен қатар субстанциялық заңдар дегеніміз, адамның өмірін, топтың, қоғамның және тұтастай алғанда адамзат баласының әр түрлі элементтеріндегі сандық цифрлық және сапалық өзгерістердің, қарама-қайшылықтардың және теріске шығырудың өзара ауысу заңдарының ерекше көрінісі. Қарапайым біз айтып отқан статистиканы қараймыз, әлеуметтік топтарды зерттеген кезінде сіз әлеуметтік топтарды міндетті түрде жаңағыдай сан жағынан қарастырасыз. Жаңағы қаражатына байланысты қарастырасыз ба? Әлеуметтік топтардың өзінің байлықтарына байланысты қарастырасыз ба? Міне сөйтіп келесіз де, сіз қоғамдағы жүріп жатқан өзгерістерді сәйкестендіріп, соны дәлел есебінде қолданатын материал есебінде өзіңіз қарастырасыз. Қарапайым айтайық, біз Ақтөбенің халқын зерттейік демографиялық тұрғыдан. Тарих па, ол тарих. Демографиялық тұрғыдан зерттей бастасақ, санға қарай сіз аманғырышоқ сүйінуге тура келеді. Қанша халық қалада тұрады? Жасына байланысты оны статистика өткізесіз бе? Өткізесіз. Социологиялық зерттеулер өткізіледі. Қанша мысалы жас өспірім бар, орта буын бар, үлкен буын бар деген сияқты. Сол жас өспірімге қарап отырып, сіз қаланың дамуын міндетті түрде қарастырасыз. Оған сіз балабақша керек, мектеп керек, жұмыс орны керек па? Керек. Жаңа орта буын қанша? Жұмыстың негізгі қазір сізге пайдасын келтіріп жатқан сол буын ба? Мысалы, сізді асырап жатқан сол буын. Ал жоғарғы мына пенсионный возраст. Неге Қазақстан мысалы 53-тен қазір 63-ке көтерді? Неге десеңіз, Қазақстанның болашағының дамуында статистикалық зерттеулер көрсетті. Егер де біз қазір осыны заңды пайдаланып кетпесек, мысалы 2030 жылы пенсионерлердің буыны көп болады да, жұмыс істейтін керісінше адам аз болады. Кім асырайды мына пенсионерлер мен жас өспірімді? Міне сол буынды кішкене болса да сол ахват алу үшін, алып кету үшін біз пенсионерлердің жасын көбейттік. 50-ден 63-ке дейін көтердік. Міне сол буын өзінің еңбегін жасап отырып жұмысын істеп кетеді. Бұл әлемдік деңгейде жүріп жатқан құбылыстар, амал жоқ біз осыған бейімделуге тура келеді. Сондықтан әр субъектінің өмірлік белсенділігі, жеке белсенділігі және жүйеде маңызды құрылымдық функционалдық заңдарға бағынатын дәлелденеді. Бүкіл жүріп жатқан, жаңа біз айтып отқан заңдылық, физикалық заңдылық па? Неғұрлым закон всемирного тяготения. Сіз любой затты тастасаңыз, сол жерге қарай құлайды. Не дай бог, мысалы, бір зат құламай қалды. Сол заңдылық бұзылды ма? Біз сол заңдылықтың бұзылғаны, ол да заңдылық қой. Біз сол заңға өзіміздің қоғамымызды соған бейімдеттіруіміз керек. Бүкіл жүріп жатқан сол адамның жұмыс істеп жатқан заттарының бәрі айналып келіп сол өмірлік заңдылықтарға бәріне келеді. Бұл жерде бір қиын жер шынымен де, біз тарихи заңдылықтарды білеміз. Ол хронологиялық болу керек, ол территориялық болу керек, ол жаңағы руханилік болу керек деген сияқты. Ірі топтарын алатын болсақ, социологиясын қайсына кіргіземіз? Ол руханилікке кетеді ме, материалдыққа кетеді ме деген сияқты. Міне сондай бір ерекшеліктері бар. Сондықтан тарихи социология или керісінше социологиялық тарих деген сияқты келтіретін болсақ, енді бір сондай бір зерттеулерде ерекшеліктері бар. Қатан анықталған категорияларда көрсетілген бұл заңдар
әлеумет танудың жалпы заңдары болып табылады. Однозначно. Демек, жалпы әлеумет танудың пәні субстанциялы және құрымдық функционалдық заңдар, сондай-ақ жоғарыда аталған жалпы ұғымдар болып табылатыны анық. Бұл теориялық деңгейді біз сізге түсіндік. Шынында да, қазіргі әлеумет тануда, мысалы, адамның, тұлғаның, личность, әр түрлі рольдері мен күйлерін зерттеуге көп көңіл бөлінеді. Бастапқы және қайталама, кіші және үлкен, анықтамалық және басқа да әлеуметтік топтар егжей-тегжейлер қарастырылады. Біз манағы айтып отқан сол. Бір адамның зерттеу ол тарихи тұлға есебінде, ол жерде сіз әлеумет, оның өзін сіз зерттейсіз. Мысалы, тұлға өзінің жас несіне байланысты. Мысалы, біз тұлғаны алайық, Әбілқайыр хан. Жас кезіндегі несі әсерін етті ме? Етті. Қоғамда мысалы, ол қай кезде хандық неге билікке қатыса бастады? Оған не әсер етті? Кімдер әсер етті деген сияқты. Неғұрлым сол ана жас кезіндегі сол әлеуметтік топтың ішіне қатысуының арқасында, міне бір тұлғаның өзін сіз жасына байланысты сіз сипаттамадан өткізе аласыз. Ал енді екі бастан жабыз айтып отқан группа, топ болсын, халық болсын, аймақтық бірігу болсын, территориалдық бірігу болсын, жұмысқа байланысты бірігу болсын, бір соғысқа баратыр, бір топқа бірікті, соғыс біткеннен кейін ол тарап кетті. Міне соның бәрін сіз қарастыратын болсақ, оның өзінің жаңа біз айтып отырмыз, әлеуметтік заңдылықтар бар екен, оны ескере білуіміз керек. Сондықтан жаңа сол заңдылықтар табиғи тұрғыдан ол қайталануы мүмкін. Мысалы сол біріккен топ біздің Қазақстанда сондай деңгейде дамиды, сол біріккен топ Чили жаңағы индейстердің ішінде ол да дамиды. Біріккен адамның топтарының бір заңдылықтары бар. Біріккен кезде міндетті түрде ішінде біреу басшы болады. Ол жаңа біз айтып отқан индейс, Америка индейстерінің заңдылық сол ішінде жүріп жатқан топ бірікті де ішінен заңды бір тұлғаны вождь есебінде пайда болды. Біздер мысалы бірігіп ішімізден өзіміздің тұлға есебінде бір хан сайлап алдық. Заңдылықтары бір болуы мүмкін. Хотя біз территориалды тағы айтып отырмыз. Біреуі мынау жердің мына бетінде, келесісі жердің арғы бетінде. Міне сол заңдылықтар тағдайдан бұл әсерін тигізеді. Дегенмен, жергілікті мынау құрлық мысалы, біз далалық, ояқта ол орман, ну орман, тағы басқа деген сияқты өзінің ерекшеліктері бар, оларда ерекшеленетін өзінің заңдылықтарын әсерін тигізеді. Әлеуметтік тарих пен тығыз байланыс деген идея 19-шы ғасырдың бірінші жартысында пайда болды деп жалпы сондай пікір бар. Белгілі мысалы орыс философы, әлеуметтанушы саясаткер Бакунин былай жазады. Осылайша олар таза математикадан механикаға, астрономияға, содан кейін физикаға, химияға, геологияға және биологияға ауысады дейді. Оның ортасында тағы басқа пәндер бар. Және адамзаттың бүкіл тарихын қамтитын әлеумет танумен аяқталады деп, мысалы өзінің пікірін беріп отыр. Әлеумет танудың біріктіруші есебінде ол айтып отыр. Ол әлеумет тану биологияға да жұмыс істейді, химияға да жұмыс істейді, оның ішінде жаңа біз айтып отырған тарихи әлеумет тануға да жұмыс істейді. Тарих белгілі бір заңдарға зерттей отырып, астрономия мен биологиямен қатар жүреді. Ол заңдылық, оны бәрін сіздер білесіз. Алайда мұқият зерттегенде тарих заңдары әлеумет тану заңдарына екендігі белгілі болады. Сондықтан тарих әлеумет тануға тұтас бөлігі ретінде жататын сөйтіп айтылады. Бұл жерде енді екінші пікір талас бар. Керісінше әлеумет тану тарихтың ішіне кіреді деген сияқты. Бірақ дегенмен шынымен де қарастыратын болса, көп жағдайда әлеумет танудың ішіне жаңа біз айтып отқан заңдылықтармен политология, социология, тағы басқа деген сияқты сол пәндердің ішінде сол тарихта кіреді ғой деген ой бар. Белгілі халықтың экономикалық, саяси, құқықтық, ақыл ой және моральдық діни өмірі мен оның тарихи дамуының әртүрлі кезеңдеріндегі басқа адамдардың немесе тіпте сол адамдардың өміріндегі экономикалық, саяси, құқықтық және тағы да басқа ұқсастығы білдірмеуі мүмкін. Атақты Ткачев би деп жазады. Дегенмен өмірдің барлық осы аспектілер арасында барлық халықтар өздерінің дамуының кезеңдерінде бірдей тұрақты, қажетті қарым-қатынаста бола алады. Мен мана келтіріп отқан мысал. Америкадағы индейстер мен дамуының заңдылықтары, біздің қазақтардың даму заңдылықтары Евразияда жүріп жатқан бір бағытта дамиды. Шынымен де ол табиғи заңдылық. Дегенмен оған әсерін тигізетіні көп жақтан әсер тигізеді. Бізге мысалы көршілеріміз әсер тигізуі мүмкін. Ну орманның ішіндегі оған ондай көршілер әсер тигізбеуі мүмкін. Бірақ оларға табиғат әсер етеді.
Біз керісінше, біз өзіміз цивилизациялық тұрғыдан ұлы жібек жолы әсерін тигізді ме? Тигізді. Маңайын бізде жылқы әсерін тигізді ме? Тигізді. Ол жылқы сол кездегі интернет. Я жаңа біз айтып отқан әлеумет мына ұлы жібек жолы. Ол сол кездегі мәдени интернет. Бүкіл жаңа жазу сызу сол арқылы бізде тез өтті, дамыды. Индеецтерде ондай болмауы мүмкін. Бірақ дегенмен сол заңдылықтар зерттей бастасақ, әлеуметтік топтың дамуында, оның байуында, ол топтың бөлуінде, жіктелуінде бай кедей, я болмаса жасына байланысты, я әлеуметтік қатынастарына байланысты, соның бәрін оның әсерін тигізіп отырды. Осы қатынастарды зерттеу тарихшының міндеті болу керек. Абан жоқ сіз зерттейсіз. Қоғамды зерттеген кезде сіз Тұлған Әбілқайырханды алып отырсыз. Бірақ оған не әсер етті, жаңа біз айтып отқан? Қоғам әсер етті. Маңайындағы мысалы ол қалмақтарға тұтқынға түсті ме, сояқтағы саясат әсерін тигізді ме, ол көрді ғой. Мені әсер етті. Сөйтіп келді, ол көрді. Қалмақтар, Ресей империясына ықпал қалмақтардың жағдайы далада жүрген өзінің жерлестері қазақтарға қарағанда жоғары екенін көрді. Ол ықпалы бар екенін көрді. Және соның қаны Аюка, ол керемет әсерін тигізіп отқан байқады. Келгеннен кейін сол жүйені өзіміздің мына қазақтың ішіне кіргіздіріп, Ресей империясының ықпалына кірудің бір себебі есебінде ол да болды. Міне соның бәрін социологиялық тұрғыдан біз зерттеуіміз қажеті бар ма, жоқ па? Меніңше қажеті бар. Олар нақтыланғаннан кейін басқаша айтқанда тарихшы әлеуметтік жағдайлардың дәйекті өзгеруімен қатар өмір сүруді белгілі қажетті байланысты аша алған кейін, ал тарихи заңды ашады. Заң мынау химия, биология, тағы кез келген заңдар сияқты әмбебап жаңа өзгеретін болып табылатын анық бұл. Шынымен де сол заңдылықтар өзіміздің пәнімізге байланысты кіргізіп, кіргеннен кейін бар оның қандай әсерін тигізгенін өзім байқауымызға болады. Міне осындай ерекшеліктері бар екен, сіздер білулеріңіз керек. Және де жаңа үнемі біз айтып отырған, біз кей кезде тарихи әлеуметтік пәнді зерттеген кезде социологияны, біз көбінесе социологияда статистика қарай көп көңіл бөліп кетеміз. Қанша адам өмір сүрді, қанша адам қайтыс болды, қанша адам қатысты, жаңағы әлеуметтік топқа бөлу деген сияқты. Иә, әрине ол статистика керек, бірақ соның ар жағында біз тірі адамның тарихын зерттеуді ұмытып кетеміз. Міне осы жерде барып келіп, жаңа біз айтып отырмыз ғой, тарихтың белсенді бетіне қарай шығару, тек статистиканың артында қалып қоймау, мен ойлаймын осы тарихшылардың ең алғашқы мақсаты сол деп есептеймін. Атап айтқанда әлгілі француз әлеуметтанушы Арон Вебердің теориясын зерттеп келе, талдап отырып бидейді. Тарих және әлеуметтану бір-бірін елемеу керек екі түрлі пәннен көрі, ойлап көріңіз, елемеу, бір-бірінен ерекше дамудан көрі дейді. Ғылыми қызығушылықтың екі бағыты бар деп есептейді. Әлеуметтану мен тарих арасында ең жақын, бірақ қарапайым байланыстан алыс емес дейді ағылшын әлеуметтанушы Энтони Гидденс. Қазіргі әлеуметтік логиканың ең өзекті мәселелерін қарастыра отырып, ол былай деп жазады. Әлеумет танудың тарихпен және антропологиямен, ол тарихтың бір бағыты есебінде, қарым-қатынасы әрқашан күрделі және өзгермелі болады. Бірінші жағдайда екі пәннің мамандары көп жағдайда әлеумет тануды жалпы, ал тарих ерекше. Ал біріншісі бүгінгі күнгі, екіншісі өткен уақытты байланысты деген пікірді білдіреді. Вот ойлап көріңіз шынымен. Шынымен де социологиялық тұрғыдан санға байланысты қазіргі затты зерттеуге ыңғайлы. Тарих ол бұрынғы өтіп кеткен деген сияқты. Дегенмен сіз мысалы қаншама адам соғысқа қатысты, тіпті сол орта ғасырдың өзінде мысалы Аңыраққа шайқасына кімдер жаңа заманда қатысты? Қанша әскер болды? Қару-жарақ қанша болды? Оның әсерін қалай тигізді? Ол сол жаңа жеңіске жеткізудің әсері болды ма? Керісінше ұтылып қалуына әсерін тигізді ма? Деген сияқты сұрақтарға жауап беруге тура келеді. Міне шынымен де Гидденстің айтуынша бұл екеуі де бір ерекше пән сияқты қарастырылады, бірақ неғұрлым екеуінің байланысы өте көп екен, ерекше екен байқайды. Енді қорытындылай келген кезде шынында да аға буын мынау зерттеуде біз топтардың өзінің шығу тарихы бар. Адамның өзінің шығу тарихынан бастап келтіретін болсақ, енді ОБТ-да келтіретін палеолит дәуірінде жер бетінде тараттап айтамыз ғой 40 мың жыл бұрын деген сияқты. Сол 40 мың жылға бұрын
әлеуметтік жиналған топты біріккен адамдарды қазіргі заманға байланысты сол келтіретін болсаңыз, әр поколениеге бөліп, мысалы бір поколениеде 25 жыл деп бөліп тұр. Міне соны математикалық тұрғыдан санап келтіруге болады. Бір зерттеулер бойынша 1600 топ өтіпті дейді поколение, буын. Ал енді сол тарихты мысалы зерттеуге болады ғой, болады. Әр буын өтіп баратқан буыннан, алдындағы буыннан бір алдыңғы толқын ағалар деген сияқты Абайдың айтуы. Міне сол буыннан ерекше бір заттарды алып отырады. Керісінше сіз қазіргі тарихыңызға байланысты, уақытыңызға байланысты, қару-жарағыңыз, табыс, қарапайым айтылады. Келесі поколение, қазіргі поколение ойыншығына байланысты өседі деген сияқты. Шынымен де қазір солай. Біздің ойыншықтар мысалы ағаш және темір ойыншық болса, қазіргі поколениенің ойыншығы айпадтар. Сол поколение қалай дами түседі? Ол әлеуметтік неге әсерін қалай тигізеді, тарихқа қалай әсерін тигізеді? Мысалы, бұның бәрі бар. Сондықтан ғылымның, өңірдің, мәдениеттің, материалдық және рухани құндылықтардың, еңбектегі дағдылардың, дәстүрлердің, әдет-ғұрыптардың санына, сапасына және мөлшеріне сәйкес оларды иелену, ойланып көріңіз, пайдалану және иелік ету дамыған жас ұрпаққа береді. Оның сөзсіз енді. Жаңа мен айтып отқандай, ойыншықтар қандай, солар бұл келесі поколение, сол ойыншыққа сүйене отыра келесі поколение дамиды деп. Келесі поколение ойыншығы қалай болатынын Құдай біледі. Енді осы қатынастарға сәйкес олардың өзінің өмірлік бастамасы жүйесінде тарады. Тағайындайды және тұтынады. Осылайша социологиялық заңдар тарих заңдары болып табылады. Сөзсіз. Осылайша олар ортақ әлеуметтану мен ортақ тарихты бөлінбейтін бірлікке байланыстырады. Шынымен де солай. Осы бірлікте тарихи әлеуметтану қалыптасады. Осылайша тарихи әлеуметтанудың шынайы тақырыбы маңызды және құрылымдық функционалдық заңдар болып табылады деп қорытынды жасауға болады. Ұрпақтардың өзгеруі тарихта ерекше жағдайда білмейтіндіктен бұл заңдар жалпыға ортақ болғандықтан тарихи әлеуметтануда ортақ болып шығатын міне қорытындылап отырмыз. Осыны теориялық деңгейде біз беріп отырмыз. Мысал есебінде әр сала бойынша сіздер уақытыңызды, мысалыңызды келтіріп, орта ғасыр ма, жаңа ғасыр ма, қазіргі заман ба, сіздер семинарда осыны талқылауларыңыз керек. Назарларыңызға рахмет. Осымен мен лекциямды аяқтаймын.